пайғамбарымыз хадисінде былай дейді негізінде, пара беруші де алушы да тозақта деп. Бірақ ол жерде бірнеше мәселе бар. Көбінесе студенттердің арасында кездесіп жатады. Мен әрине мен бір көзіммен көріп қолыммен ұстаған жоқпын. Мен осы уақытқа дейін Құдайға шүкір біреуге пара беріп сабақ алған жоқпыз. Бірақ сондай жағдайлар болады деп естиміз және бізден сұрап жатады. Сол сұрақтарға беретін жауабымыз ол. Біреу зорлайтын болса, ол кезде зорлаған адам жауап береді. Бірақ беріп жатқан адамды, алып жатқан адамды екеуі де соған разы болып тұратын болса, онда екеуі де жауапты. Және бұның күнәсі бар. Біреу амалдың жоғынан шығатын ешқандай жолым жоқ, не істесем екен дейтін болса, бұл бөлек мәселе. Ал бірақ екеуі де разы болып тұратын болса, екеуі де жауап береді.